Қарағанды облысының Жаңаарқа ауданында мал азығын дайындайтын орталық ашылды. Енді шаруалар қыс бойы жем-шөптен қысылмай шығатын болды. Бұл жерде қыр еңбеккерлер мен заманауи тракторлар жұрт игілігі үшін қызмет көрсетеді. Жобаны Қазагро ұлттық холдингі мен неміс инвесторлар бірлесіп жүзеге асырмақ. Төрт түліктің қысқа азығын қамдап беретін орталыққа қазір 145 миллион теңгеге екі бірдей әмбебап техника сатып алынған. Қазірдің өзінде орталыққа бірнеше ұсыныс түсіп отыр. Бірінші болып Ескене шаруа қожалығы тапсырыс беріпті. Жалпы мал азығын дайындайтын мекеме Айнабұлақ селолық округінде бос жатқан 3305 гектар аумақты игермек. Сонымен қатар 1900 гектар жерге түрлі дәнді дақылдар мен көпжылдық шөптер себеді. Работа уже началась. Қазір көктемгі науқанның қызған шағы. Сондықтан біз бірден жұмысты бастап кеттік. Тапсырыстар түсіп жатыр. Барлығын қамтуға тырысамыз. Себебі біздегі заманауи техникалардың жұмысы өнімді.